Топтың құрамын жақында ғана өзгерткен мэдмендік жігіттер жоспарлап қойған жұмыстарын тоқтатар емес, өйткені бестік жақын арада жаңа бейнебаяндарының түсіріліміне кіріспек. Алдағы күні жоспарда бейнеклип, оны жаңа жылға дейін үлгереміз деп ойлаймыз. Дайындықты бастадық, трек бойынша жұмыс жасалуда. Бейнебаянды сол бұрынғы клипмейкер Аяз Бала түсіреді. Бұл жолы басқа форматта болмақ. Яғни жақын арада Ерасылдың топпен бірге алғашқы дебюттік бейнебаян тамашалайтын боласыздар. Бірақ бұл жолы олар бейнебаяндары туралы бар сырын ақтармауды жөн көрді. Тек осы жұмыстарын уақытымен ұсынуға тырысатындарын айтты. Сондай-ақ жігіттер келесі жылдың жоспарларымен де бөлісті. Келесі жылы біз шығармашылығымызбен тыңдармандарымызды таң қалдырамыз және әрбір туындымыз бұрынғылармен салыстырғанда жоғары деңгейде болады. Айтылған сөз атылған оқпен тең дегенді білетін боларсыңдар жігіттер. Ендеше алдағы күні сөздеріңді іспен дәлелдерсіңдер деп сенейік.